Ештен етпейді. Оған сұрағанын берейік, сөйтіп бірден көрмеге қайтып барамыз. Соны мен саған не керек? Тек бір жұттым су ұсынсаң, түшкіргенде бір орамал. Бал қосылған шайың тұрсын, жақсылап бүртігенде. Шай әкеп берейін. Тағы да бір өтінішім, мен тынығып алғанымша. Хрусталь құтыдағы майды кеудеме жағып берсең. Хрусталь құтыда? Өзім сондай аңқау өдім, тамағым әсіп кетіпті. Басқа бақтан сорпа ішсе, орақ ішпетте күлпекте. Үлпек емес жіпекте, ен жалтарайтын мата болса. Жып-жылы сүтті ұмытпа, бәлішті де әкелсең. Бас қазаным шұрылдайды, жетін бір зәт әкел маған. Әйтеуір бір тіске басар, іші балсам шіркін. Швейцар ірімшігі барма, қара бидай наны болса. Еттен жасалған бәлішті ше балсам ғой шіркін. Тағы не керек? Шексіз алғыс жаудырамын мен, риза болып саған. Науқас досқа қамқор болған, өзгелерге үлгі болған. Сен өте мейірімдісің, Твайлайт. Дұрыс, бірақ... Қайырмасын тыңдауға кім дайын? Бір достағандай сол болса ауруды қайтаратын ет. Түшкіргенде сиқырлы сөз айтып-айтып қалайын. Раушан гүлі артық етпей жанды тыныштырады. Түшкіруден сақтап қалар жылы жамылғы болса. Саусағым мен тіземді уқаласаң жеңілдер едім. Ірімшікпен бұршақ артық етпес едім маған. Луиза арфада ойнап ешкі шаңға тепсе егер. Тағы өзіме не керегін білем. Күндіз түні ішіп жатқан суды тексеріп қой ботам. Қалайтыным, тілейтінім өте көп, өте көп. Тек бір тілек маңызды. Сен су әкеліп берші.